Таланттарды шыңдайтын шаһардағы өнер үйірмесі талай жастың бағын ашып келеді. Орталықтың ішінде домбыра, вокал, сурет, шахмат пен биге дайындайтын тәлімгерлер бар. Бүлдіршіндер барлық бағыт бойынша халықаралық байқауда топ жарып жүр. Күні кеше бас жүлдені иеленіп, шет мемлекетке 10 күнге демалуға жолдама алған. Дарындыларды даярлайтын үйірме жайлы сюжеттен көріңіз. Домбыраның құлағында ойнайтын күйшілер, мың бұрала билеген бишілер, жігері жалындаған жасаншылер. Айта берсең, жалғаса береді. Себебі біз Тараздағы бір емес, бірден бес бағытты қамтитын өнер студиясына келдік. Мұндағы жас таланттар халықаралық, республикалық байқауларға барып жүр, бас жүлдені алып жүр. Таразды танытқандар кімдер? Танысайық, көрейік. Оқу ақылы ма, ақысыз ба, ол жағында білейік. Атап кеткенде 5 бағыт бойынша 200-ге жуық жас өнерпаздар өнер студиясында шыңдалады. 2021 жылы 1 миллион теңгемен басталған кәсіп, бүгінде айына 4 миллион теңгеге жуық табыс табуға мүмкіндік беруде. Ал орталыққа бүлдіршіндерді қабылдау екі негізде жүзеге асады: ақылы және ақысыз. Нақтырақ айтқанда мемлекеттік бағдарлама арқылы. Спорт бағдарламасына тіркеліп, тегін келетін оқушылар да бар, тіркеле алмай қалған балалар ақылы түрде келеді. Біз өнер студиямызды әлемге танытқымыз келеді, халықаралық сахнада көрсеткіміз келеді, биік шыңдарды Алла қаласа бағындырамыз деген ойдамын. Би үйірмесінің өзінде 80-нен астам оқушы бар, сондай халықаралық республикалық байқауларда топ жарып жүр. Мәселен, Түркістан қаласында өткен халықаралық дэнс батл жарысына биыл 7-ші рет қатысып, жеңіс тұғырынан көрінді. Осылайша 50-ге жуық бүлдіршіннен құралған би тобы Сеулге жолдама алып, 10 күндік саяхатқа ие болды. Жас таланттардың арманы мен мақсат айқын. Менің жасым 6-да. Ұзақта достарым көп. Мен биге қатысам ба, қалғаға қатысам. 4 жасында биге келдім. Мен өскенде дәрігер болдым. Би үйірмесіне осы Айжұлдыз 2021 жылы ашылғаннан бастап қатысып келе жатырмын. Менің алдағы уақытта жоспарымда көптеген байқауларға қатысып, көптеген жүлделерді алу болып тұр. Жас кәсіпкер Жансая Сүйенова алдағы уақытта осындай орталықты аймақтың ауылдық жерлерінен ашуды жоспарлап отыр. Жансая Жанболатқызы, Руслан Сандыбай, Тілеуғабыл Саржан, Айқын ақпарат.